Биыл орыстың ұлы ақыны Александр Пушкиннің туғанына 215 жыл толып отыр. Ақын поэзиясына бас иетін жерлестеріміз Пушкиннің ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, өлеңдерін оқыды. Тілшіміз Бақыт Садуақасов жалғастырсын. Слух обо мне пойдет по всей Руси великой и назовет меня всех сущих язык. Орыс әдебиетінің бастауында тұрған Пушкиннің туындылары мәңгілік. Сөз өнерін ұштастыра білуі оған әдебиетте тың жол табуға, әдебиетті жаңаша дамытып, өркендетуіне мүмкіндік берді. Ақын поэзиясына бас иетін жас ұрпақ әдебиет майталманының ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, ақын рухына бас иеді. Бүгін Александр Сергеевич Пушкиннің мерейтойы. Біз Пушкиннің поэзиясын оқимыз, және мен осы мерекеге қатысамын. Мен бір өлеңді айтамын. Тоғыншы сыныбы оқушысы Дмитрий Борисов ақын шығармасынан нәр алады. Өзде өлең жазып жүр. Мен бала күнімнен Александр Сергеевичтің шығармаларымен таныса бастадым. Қазір демалыс уақыты болғандықтан ақын шығармаларын оқып жатырмын. Мерекелік шара барысында Александр Пушкин өлеңдеріне жазылған романстар орындалды. Александр Сергеевич. Орыс ақыны Александр Пушкинге арналған мерекелік шараларды жылда өткізіп тұрамыз. Осы жылы бағдарламаға түрлі викториналарды енгізіп отырмыз. Жалпы жас ұрпаққа мұндай шаралардың тигізер пайдасы мол. Бұл күні орыс ақынының мерейтойына арналып флешмоб ұйымдастырылмақ. Бақыт Садуқасов, Виталий Потеряев, муниципалдық телеарна.